Амансыздар ма, қымбатты көрермендер, саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде. Біз бүгін Альцгеймер, Паркинсон, деменция деген тақырыпқа сөз қозғайтын боламыз. Студияға келген мамандармен таныстыра кетейін. Невролог дәрігер Алтынбек Равшанұлы және психиатр Алмагүл Таукенқызы, сондай-ақ сурдо аудармада Жанбота Ерланқызы сіздер үшін қызмет көрсетеді. Тікелей эфирге хабарласып, сауалдарыңызды қоя аласыздар. Алдымен аңдатпа. Альцгеймер, Паркинсон, деменция, қандай ауру? Алғашқы белгілер қандай? Емделіп толық жазылуға бола ма? Ақыл-естің алдын алуға байланысты пайдалы кеңестерді бүгін айтамыз. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша 2030 жылы әлем бойынша ақыл-есі, яғни есте сақтау қабілеті төмен деген адамдардың саны 73,16 миллионды құраса, 2050 жылға қарай бұл сан шамамен 135 миллионнан асуы мүмкін деп отыр. Я, осыдан 50 жыл бұрын Альцгеймер деген сырқат туралы көп ешкім біле қоймайтын, және ол сырқат түрі аз кездесетін, ал қазіргі біздің өмір сүру салтымызға байланысты, бұндай ақыл-естің кемуі, яғни есте сақтау қабілетінің төмендеуі нашарлайтын науқастардың саны жыл сайын көбейіп келе жатыр. Альцгеймер қандай ауру? Алдымен бейне материалға назар салайық. 1906 жылы неміс психиатры Алойс Альцгеймер адамдардың неге алжитыны туралы анықтама жазған. Дәрігердің құрметіне оның ғылыми жаңалығы өз атымен аталған. Альцгеймер ауруы егде және кәрлік жаста ақыл-естің дамымай, кему салдарынан пайда болатын нейрогенеративті сырқат. Аурудың алғашқы белгісі 40 жастан кейін пайда болуы мүмкін, ал 65 жастан асқан соң оның жиілігі 30%-ға дейін жоғарылайды. Бас миында протеиндердің түзілу нәтижесінде мидың нейродегенеративті, яғни нейрондардың алмасу жүйесінің бұзылуы нәтижесінде болатын есте сақтау қабілетінің төмендеуі, яғни деменцияның формасы болып есептеледі. Оның себептері жаңағы аталып өткендей, ең алғашқы қорғаушылық факторлар. Екінші жас ерекшелігіне байланысты 65-85 жас аралығындағы қарт кісілердің шалдығуы, яғни жас ерекшелігіне байланысты. Сонымен қатар қосымша көптеген мысалы жүрек қан тамыр ауруларына, сонымен қатар зиянды факторларды да себеп ретінде жатқызсақ болады. Бұл сырқатты ұмытшақтықпен шатастыруға болмайды. Аурудың алғашқы сатысы айналадағы адамдарға байқалмайды. Өйткені науқас өзінің бойынан аурудың алғашқы белгілерін анықтай сала, оны барынша жасыруға тырысады. Дерт қалай өрбейді? Есте сақтау қабілетінің төмендеуіне байланысты науқаста ең алғаш когнитивті бұзылыстар жүре бастайды. Яғни ол адам ең алғаш қоғамдық ортамен араласуы өте қиын болады. Қоғамдық ортада өзін ұстауы, оның жүріс тұрысына дейін, оның яғни қоғамдық ортаға бейімделуі төмендейді. Оның сөйлеген сөздерінде, науқастың сөйлеген сөздерінде де ерекшеліктер пайда болады. Яғни сөздік қор төмендейді, науқастың өзінің ойын толық жеткізе алмауы. Және бұл аурудың клиникалық сатыларына байланысты ең алғаш науқаста осы жадында тұрған, таяу болған оқиғалар естен шыға бастаса, кейіннен бұрынғы болған оқиғаларды да ақырында естен шығара бастайды. Және өзіне өзі қызмет ететін функциялардың төмендеуіне дейін алып келетін себептері бар. Аурудың асқынуын баяулатып, науқастың өмір сапасын жақсартуға болады. Ол үшін невролог дәрігер тағайындайтын мидағы қан айналымды жақсартатын дәрі-дәрмекті ішу және дұрыс тамақтануды қолға алу керек. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде хабарласып, сауалдарыңызды қоя аласыздар. Студияға мамандарға Алтынбек Равшанұлы, Альцгеймер ауру 40 жастан басталады деп жаңа бейне материалда айтты. Әдетте біз бұл үлкен кісілерде кездесетін, ол кәрлікпен байланысты деп ойлаймыз. Жалпы мида қандай өзгерістер болады Альцгеймер кезінде? Жалпы айтқанда Альцгеймер деп отырғанымыз, бұл мидағы болатын әртүрлі процестердің салдарынан, яғни нейродегенеративті өзгеріс салдарынан болатын ауруларға айтамыз. Яғни ол болуы мүмкін нейроинфекциялардың салдарынан, әртүрлі ВИЧ инфекциялар болуы мүмкін, энцефалиттер болуы мүмкін, одан кейін травматикалық өзгерістер болуы мүмкін, одан кейін инсульттық өзгерістер болуы мүмкін, немесе жаңағындай мидың өзінде болатын ерте қартаю салдарынан болады. Алғашқы белгілері ол 40-45 жастан бастап белгілі болады. 65 жасқа дейін оның бірінші өзінің сатылары болады. Яғни
ең алғашқы сатысы, сосын ерте белгілері болады, одан кейін нағыз айқын сатысы, сосын кейін өте ауыр сатысымен көрініс табады. Осы ең алғашқы сатысында науқасы өзі осы өзінің есте сақтау қабілетінің, яғни төмендегенін ешқашан ол өзі аңғара бермейді. Оны тек қана өзінің осы сұрақ жауап барысында туысқандары мен ағайындары арасында білуге болады. Екінші алғашқы белгілері ол науқас адам ол есте сақтау қабілетінің төмендегенін өзі де байқайды. Күнделікті жұмыс істеу қызметтері қиындай бастайды. Ал айқын сатысында, яғни толық, яғни ол есте сақтау қабілетінің, яғни тікелей қазіргі болған бүгін тамақ іштім, ішкен жоқпын, соның өзгерістері болуы мүмкін. Содан соң өзінде болатын, яғни бізде өмір бойы алатын ілімдер бар ғой, иә? Мысалы, әртүрлі мамандық бойынша алған ілімдер, яғни солардың өзгеруімен, яғни есте қалмауымен, яғни ұмытып қалып, яғни жұмысқа қабілеттілігін толықтай төмендеуімен көрініс табады. Ал ауыр сатысында, яғни бізде науқастарда еңбекке қабілеттілігі толық инвалидке айналады. Яғни бізде айтатын болсақ, мынау біздің миымыздың суретін шығардық, қайсысы қалыпты, қайсысы бізде мына жерде анатомиялық, яғни сагитал сересі жалпы винесі көрсетілген мидың, мынау қалыпты жағдайда, яғни мидың соңғы ми, яғни толық көрсетілген қыртыстардың бәрі айқын көрініп тұр бізде. Ал мына жаққа қарайтын болсақ, яғни бұл әртүрлі өзгеріс салдарына, яғни миға келетін қан айналым өзгерістерінен болуы мүмкін, яғни ол тромбтардың әсерінен болуы мүмкін, немесе инсульттар болуы мүмкін, гипертония болуы мүмкін, атеросклероздың өзгерістер салдарынан болуы мүмкін, яғни субатрофиялық өзгеріске ұшыраған мидың көлемі кішірейіп өзгереді, иә, сосын бұлдағы нейрондардың клеткалардың бір бірін, яғни өлуі, яғни жойылуы деп аталады, иә, сол жойылуы деп мына қалыпты жағдайдан аксон, мына нейрондардың өзінің формасы. Біз қалыпты өмір сүре береміз, тек миымыздағы нейрондар семуінің арқасында біз есімізде сақтау қабілетін бәрі төмендейді, зақым болады. Сосын тағы айтатын болсақ, мына жерде бір көрсетіп кетуге болады. Мысалы, біздің мида қалыпты жағдайда мына осы толық, иә, мидың көлемі, яғни мына оның ішіндегі қан тамырлары, яғни ішкі ұйғыр тарысында сыртқы ұйғыр тересі болады, иә, мида яғни толық мимен қамтамасыз етіп, одан алдыңғы бассейн, ортаңғы, артқы бассейндер болады, иә, қанмен қамтамасыз етіп, яғни ол жерде бір атеросклерозды бляшкалар болуы мүмкін, тромбтар болуы мүмкін, сондықтан ол миға келетін перфузияның төмендеу салдары болуы мүмкін. Мысалы, қалыпты жағдай инсульт болған кезде мида, мысалы айтатын болса, инсульт болған кезде ми қан бармай қалады, иә, қан бармай қалған кезде қалай өзгерісі болады? Мынау қалыпты жағдайда мида қанның барып тұруы. Екінші жағдай, мысалы, бір айтатын болса, инфарктқа ұшырайды ми. Сол кезде көз алдымызда көрініп отыр мына жерде, өзгеріске ұшырап отыр. Мидың ішіндегі талшықтар бір бірімен байланысып жүреді, яғни клеткалар өзінен не алады, осылай бөледі. Түсінікті. Ол клеткаларды, жасушаларды тағы да бір көрсетейік, иә, көрермендерге түсінікті болсын. Тағы бір қарауға болады клеткалардың. Клеткалардың өлген жасушаларды орнына, қалпына қайта келтіре аламыз ба, жоқ па? Егер де ол үлкен офшерінде болса, мүлдем қайтына келмейді. Оны импульстерді қайтадан байланыстырудың мидың өзін қайта қалпына келтіру, мидың өзінің функциясы бар, сол арқылы келтіруге болады. Яғни дополнительный перфузия. Кейбір біздің мидағы клеткаларымыз қызыл болып тұрғандар әлі жұмыс жасап тұр деп есептейік, ал қалғандары сеніп қалды. Олардың барлығы сеніп қойған, яғни инф. Сосын мына жерден тағы да бір эксперимент жасап көрсетуге болады. Мына жақтан айтатын болсақ, мысалы, қалыпты жағдайда миға келетін қанның қан айналымы дұрыс болуы, екінші бір жағдай әртүрлі себептер салдарынан өзгеріске ұшыраған кезде қалай болады? Жартысы жоқ болып кетті, иә? Яғни бұл біздің мидың жаңа жоғарыда көрініп тұр, көз алдымызда, иә, қыртысты бөлігінде жаңа қан айналым өзгеріске ұшырап, яғни ол жерге қан айналым төмендеуі болады. Сондықтан бізде әртүрлі мидағы жоғарғы корковый функция, яғни когнитивті функциялар, яғни есте сақтау, ойлау, интеллектуалды, иә, әртүрлі осы қызметтердің барлығы осы жерде төмендейді. Бірден бір себебі осы. Алмагүл Таукенқызы, көп жағдайда осындай есте сақтау қабілеті төмендеп жатса, туыстарымыздан байқап жатса, қандай дәрігерге бару керек ең бірінші көрермендер? Алдымен бұндай кездескен уақытта туысқандарын ертіп невропатологқа барады. Ол бастапқы стадияларының кезінде оны емдейтін невролог дәрігерлер болып саналады. Олар дер кезінде оны тексеріс өткізіп, қажет барлығы объем жасалады, содан кейін барып ем қолдай бастайды.
қажет, қандай ем қажет болады, соның бәрін қабылдай. Егер де бізден психиатрларға келетін жағдай, ол орта немесе күрделі жағдайға байланысты болады. Келу себептері, өйткені ол адамдар енді өзін өзі алып, жалпы самостоятельно өмір сүруге қабілеті төмендейді. Сондықтан ол кісілер келіп айтады, осындай жағдай болып тұр, не әкемізде, не шешемізде, бұны не істеуге болады деп, сондай сұрақпен келеді. Сонда пайда болатын, неге, неліктен пайда болады деп жаңа дәрігер айтып кетті ғой біздің әріптесіміз. Бұл рецептордың бұзылғанына байланысты. Гамма-аминокислотный рецептор бұзылады, холинестераза деген рецепторлер бар, мидың жұмысын қалпына келтіріп тұратын. Сол жаңағы теріс нейрондар шыққаннан кейін жаңағы рецептордан жұмыстары бұзылады. Сол уақытта біздің көретініміз ойлау қабілетіміз бұзылу мүмкін, содан кейін есте сақтау қабілетіміз бұзылады. Көп адамдардың ескіні есте алып, жаңаны білмей атқан сондықтан болады. Олардың фиксационная амнезия, ол дегеніміз күнделікті көрген білгенін еске сақтау, жадында сақтау қабілеті бұзылады. Сондықтан көп адамдар мысалы айтады, танымай атыр, жаңағы ананы танымайды, баланы танымайды, немересін танымайды. Өйткені ол адамдардың өмірде пайда болғаны, ол бертін келгені. Мысалы, жаңа аппаратты сақтай алмайды. Адамдардың бетін танымайды, атын білмей атады. Өйткені ол адамдардың жаңағыда есте сақтау фиксационный қабілеті жойылады. Түсінікті. Содан пайда болатын. Тағы да бір осы есте сақтау қабілетінің төмендеуі, жаңағы кеше болған нәрсені ұмытып қалуы, немесе өз балаларын танымай қалатын үлкен кісілердің бойында кездесіп жатамыз. Сондықтан бізді көріп отан көрермендер болса, бұндай жағдай сіздің туыстарыңыздың бойында байқалса, міндетті түрде алдымен невролог маманына тексерілесіздер. Ал енді осы тақырыпқа сай тағы да бір ауру түрі бар, ол Паркинсон деп аталады. Оны қалай ажыратамыз Альцгеймерден, алдымен бейне материалға назар салайық. Паркинсон ауруын алғаш зерттеп сипаттаған америкалық дәрігер Джеймс Паркинсон. Паркинсон ауруы ересек адамдарда орталық жүйке жүйесінің қара субстанция нейрондарының бөлініп, немесе өліп қалуынан пайда болатын созылмалы сырқат. Ең басты теориясы ортаңғы мида қара субстанция дейтін анатомиялық ядро орналасқан. Осы субстанциямыз біздің ыдырағанда немесе зақымдалғанда дофамин дейтін нейромедиатор бөлуінің бұзылу себебінен бұл ауру пайда болады. Ең басты теориясы осындай. Немесе екінші теориясы тұқым қуалаушылық, немесе Паркинсон плюс дейтін ауруларда бар. Ол инсульттан кейін, немесе басқа дәрі-дәрмектермен уланып қалса да осы синдром паркинсонизма болып қалуы мүмкін. Аурудың алғашқы белгісі адамның жүрісі баяулап, бұлшық еті қатайып, тартылып, саусақтар дірілдей бастайды. Сондай-ақ денені тепе-теңдікте ұстау қиын болады, және мінез құлқында өзгерістер болады. Нейрохирург дәрігерлер ауру көбіне бір жақ дененің дірілдеуімен басталады дейді. Паркинсон ауруы көбінесе бізде қарт адамдарда кездеседі, көбінесе 50 жастан кейін адамдарда пайда болады. Бір 95-96%. Қалған 5-6% ол жас адамдарда ол тұқым қуалайтын генетикалық ауруы. Мамандардың айтуынша, Паркинсон ауруының бастапқы сатыларында дерттің дамуын баяулатуға мүмкіндік бар. Ал ауру қатты асқынып кеткен кезде медициналық емнің өзі көмектесуі екі талай. Сондықтан білікті маманға қаралып, уақытылы диагноз қоюдың маңызы зор. Құрметті көрермендер, тікелей эфирдеміз. Біздің студиядағы невролог және психиатр дәрігерге сауал қоямын десеңіздер, міндетті түрде хабарласыңыздар. Енді Алтынбек Равшанұлы, Альцгеймер мен Паркинсонның айқын белгілері және қалай ажыратамыз? Ең бірінші ол Паркинсон, бұл неге нейродегенеративті, бұл көбінесе мына қара субстанциядағы нейротрансмиттер, яғни ол бізде дофаминергиялық нейрондардың, яғни олардың жойылуы, иә, содан кейін телсі леви деп аталады, солардың пайда болуы салдарынан. Мына жерде, яғни біз қалыпты жағдайда қозғалыс, иә, ерікті және еріксіз бізде қозғалыстар болады. Сол ерікті қозғалысты біз көбінесе басқарып отыратын біздің маңдай бөлігіміздегі, яғни пирамидный система арқылы, екіншісі ол экстрапирамидный система болады, яғни ерікті еріксіз, яғни ол базальды ганглия арқылы тікелей бізде орналасқан уже қара субстанция болады, мұның екіншісі бөлігінде сол жерден ол тікелей мына премоторлық орталық таламус арқылы барады, яғни аяқ қолдарға жаңа импульстарды беріп отырады. Ол жерде бұл тікелей осы жерде дофамин егерде мөлшері төмендейтін болса, бізде жаңағы
пирамидал системе асетил халин импульсер жоғарлайды, яны импульстерін, яны эферент импульстерін бұлшығы терге деген импульсы жоғарлап, яны аяқ қолдарын ригиттілігі пайда болады. Жалпы негізінен клиникалық көр, бұлардың негізі себептерін айтатын болсақ. Алтынбек Равшанұлы, бізге хабарласқан көрменді қабылдап алайықшы алдымен, е? Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей эфирдесіз, айта қойыңыз сауалыңызды. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен жасым 45. Иә. Қаттым мен сау. Дауысыңыз естілмей тұр анық. Дауысыңыз үзіліп-үзіліп естіліп тұр. Редакторлар, айта қойсаңыздар, қандай сұрақ қойып еді көрерменіміз? 45 жастамын дейді Алмагүл Таукенқызы, иә. Қойған заттарымды қайда қойғанымды ұмытып қаламын дейді. Ол неге байланысты деп бүгінгі күнде өмірінде қандай да бір стресс бар ма екен, не болмаса уайым бар ма екен, соны тексеріп білу керек бірінші. Оның ұмытқан, қойған жеріне ұмытып кеткен барлығы деменция бола бермейді енді. Жағдайына байланысты қарау керек. Ол неше уақыт бол созылып жатыр, немен себеп болып жатқанын соны бәрін байқап білу керек. Егер де мысалы шынымен деменцияның белгілері деп айтатын болсақ, онда ол кісіні невропатологқа көріну керек алдымен, жаңағы өтетін барлық обследованиялар жасау керек, содан кейін ем қабылдану керек. Невролог дәрігеріне барып. Невролог дәрігеріне барып, алдымен. Алдымен келген кісілердің барлығын ең бірінші, яғни неврологический осмотр жасап тексеру керек болады, содан соң нейровизуализация жасау керек, яғни магнитерезонанс томография, жаңағыдай компьютерная томография немесе электроэнцефалограмма жасап, яғни тексеру жүргізу керек. Яғни органический поражение болмаса, онда оны дәл жаңағыдай психиатр дәрігерінің көмегіне жүгіну керек. Ал мидың есте сақтау қабілетін жақсартатын ең бірінші басты заттарында жаңағыдай бірінші қан айналым жақсартатын дәрілер, иә, нотропты дәрілер, заттар, витаминдер, яғни осы дәрі дәрмектерді қолдану арқылы миды жұмысын жақсартуға болады. Бірақ дәрігердің нұсқауымен, иә? Әрине, дәрігердің нұсқауымен. Алмагүл Таукенқызы, біздің бағдарламада арнайы дайындап қойған түрлі тесттеріміз бар, бірақ енді сіз алдымен маған бір-екі тесттің нұсқасын көрсетсеңіз, одан кейін бағдарламаның соңында көрермендерге арналған бірнеше тестіміз бар. Жалпы адамның ойлау қабілетін тексеретін тест па? Бұл қандай тест? Бұл Монреальская шкала когнитивных нарушений функции дейді. Негізі ойлау қабілетін жалпы адамның бойына миға қабілетінің өзгерістер бар ма жоқ па соны бақылайтын тест болып саналады. Мына жерде сізге осы тестті орындауыңыз керек. Мына қолыңызға қаламды аласыз. Содан кейін міне белгіленген мына жерде цифрлар мен әріптер жазылған. Сол цифр бірінші цифр мен мына жағыңызға тұрайын операторға көріну үшін, иә, ыңғайлы болу үшін. Бірінші цифрдің ең алдымен басталады бірден. Алфавит адам басталады. Соны жалғастырасыз. Б, одан 3, В, одан 4-ке кетеміз, сосын Г-ға барамыз, сосын 5-ке кетеміз, Д-ға барамыз. Дұрыс қой? Дұрыс енді. Келесі, мына жерде де келесі тапсырма берілген, скопируйте цилиндр дейді. Цилиндр осы жерге саласыз, салуы керексіз. Бұл үлкен кісілерге ме, жоқ барлық адамдарға жасауға болады? Жаңағы жадыны нашарлады, не болмаса, ой қабілеті нашарлады деген адамдар болатын болса, соларға осы тестті беріп тексеріп көріңіз. Ұзақ сызуы мүмкін, иә, үлкен ересектер мысалы. Бұл кісілердің ең бірінші жаңағы өзгерістер болған кезде айтқан сөзді тыңдайды, бірақ түсінбейді тапсырманы, инструкция жасай алмайды. Мысалы, А дейді, А-дан кейін Б-ға кетіп қалады, тура сұрады. Мынау бірді екінің жасау керек екен түсінбей қалады. Мынаны жасаған кезде, мысалы, қисық қып жасайды, не болмаса жасай алмаймын деп, ашуланып тастап кететін жағдай болады. Келесі тапсырма бойынша, мына жерге сағат салуымыз керек. Оннан 10 минут кетті. Кешкі ма, таңертеңгі ма? Оннан 10 минут кетті деген таңертеңгі болсын уақыт. Ал, иә. Жоқ, сіз енді бұл жерде сағат салуыңыз керек. Сағатты қалай ойлайсыз? Сағаттан, иә. 12, 1, 2, 3, 4, 5. Мен де сізді ұқпай жатырмын мінекей, иә. Аха. Оннан 10 кетті міне. Жақсы, сіздің енді бұл жерде қалай саламыз? Мысалы, кейбір келген науқас болатын болса, олар мына циферблатты салатта мынау берілген сандарды сыртына салып қояды. Содан кейін болмайтын болса, олар 5-ті мына жаққа шығарып, 2-ні мына жаққа шығарып,
өзінің ыңғайлы қылып жасай береді, сосын түсіндіреді. Өзінің ойынша ол оннан он кетті болып тұрады, бірақ қараған кезде ол сәйкес келмейді. Сонымен біз бұл жерлерге цифр қоямыз, балдар қоямыз. Келесі тапсырма мыналардың аттарын атауымыз керек. Қалай болып көрінеді екен? Есек, шошқа, кенгуру. Дұрыс ақ, сіз енді есіңіз сау, дұрыс адам болғаннан кейін дұрыс айтып тұрсыз ғой. Келесілер, мысалы, келген науқастар мынаны танымай атады. Аттеу мүмкін, иә? Аттеу мүмкін, не болмаса білмеймін, есімде жоқ деп айтуы мүмкін. Көбінесе олар эмоционалды мынандай напряженный болып келеді. Ой, дәрігерге көрсетіп, өзін бір жағынан олар бір түсінеді, өзімен бір өзгерістер болып жатқан. Бірақ оны танып біліп білмей атады. Сосын өздерін қабылдағысы келмейді. Ұялады. Содан кейін жаңағы ренжіп тұрады балаларына, не келген адамдарға, неге мені алып келдің, менің ешқа жерім ауру емес. Неге мені тексертіп жатсың? Мені тексеріп жатсың деп ашуланады. Содан кейін барып айтады. Мысалы, келесі тапсырманы жасау үшін жасар кезде олар біз мынау сөздерді қайталап өзіміз айтамыз да, ол кісілер қайта деп айтамыз. Содан кейін айтқан кезде ол айтады, мен мынаны айттым, мынаны айтқан жоқпын деп өзімен өзі сөйтіп ренжісіп отырады. Келіспей қалады. Бізге хабарласқан көрермен бар, байланысқа қосайық. Амансыз ба, тыңдап тұрмыз сізді? Аты жөніңіз, қайдан хабарласып тұрсыз? Сіз тікелей эфирдесіз. Мен Алматыдан хабарласып тұрмын, сәлеметсіздер ме? Аты жөнім Гүлнәр. Үйде шешем бар еді, 86-ға келген. Иә. Осыдан 5-6 жыл бұрын жаңағы апарып көрсеткен, басын түсіргенбіз, жаңағы мұртшақ ауруы деді ғой, түсінікті. 86 жастағы үлкен кісінің есте сақтау қабілетінің төмендеуі қалыпты жағдайды ма? Енді жасына байланысты өзгерістер болуы мүмкін, өйткені ол кісінің өмір бойы давлениемен ауырған кездер болған шығар, инсульт алғаны болған шығар. Егер ешқандай да тамырлық өзгерістер болмайтын болса, жасына байланысты өзгерістер болуы мүмкін. Жаңағы өмірге байланысты, өмір салтына байланысты, кім болып жұмыс істеген, қандай қызмет атқарған. Енді үй шаруасында адам болған ғой, ешқандай ауырмаған бұл кісі, давлениесі де жоқ, ондай денсаулығы жақсы. Қандай қызмет атқарған екен? Қазір үйде мал шаруашылығында болған ғой, бұл қой баққан әке шешем. Иә, өмір салтына байланысты, қоршаған ортасына байланысты адамның өзінің болашағында ол белгілі болып тұрады. Егер де ол мұғалім болып, не болмаса бір белгілі жұмысты жасап, өзінің кәсібі болып, сондай бір жағдайларда болатын болса, ол көп уақытқа дейін өзінің есін сақтау қабілетін сақтайды. Ал егер де мейлінше жай барақат, өзін-өзі предоставленный, да, өзінің өзі жұмысы болмай. Ойдың жұмысымен жұмыспен болмай. Ой жұмыспен жұмыс істемеген адамдарды көбінесе жадыны ертеректеу өзгеру мүмкін. Бірақ та енді ол әрбір байланысты. Адамға байланысты болады. Бұл кісі сондай ұмытша, оның кейін агрессивный, сонымды ұрсады, сонымды қарғайды бұл кісі үйде отырып. Күштік бермейді да. Әрең басам бұл кісінің. Жақсы. Қалқсалыға апарған дәрілер берген, ол дәрілерді берсек, ауызы басы көгеріп, сонда жаман бұл кетті бұл кісі. Әрі вообще қиынға кетті. Жақсы. Өзгерістер дәрігерге сіздер баратын болсаңыздар, егер де диагноз қойылған болатын болса, бұл кезде екі түрлі ем қабылдаймыз. Бірінші дәрінің несі жаңа дегенеративті өзгерістерге әсер етіп, жаңа процесс, жүріп жатқан процесстерді тежеуге арналады. Соны беруіміз керек. Екіншіден жаңа берілетін дәрілеріміз жаңаға кішкене агрессиясын кетіру үшін, жаңаға егер де кейбір кездерде мүмкін елес болам екен, бір бөтен адамдарды көрген сияқты болам екен, бөтен сөйлеген сөздері сондайды кетіретін. Сондай бір сол жаңағы белгілерін кетіретін психотропты дәрілерді беру керек. Аз мөлшерде. Балаларға қандай дәрісін, содасын беретін болса, үлкен кісілерге де сондай дозаны береміз, азақ қылып. Психиатр дәрігерге барып? Иә, психиатр дәрігерге барып көрініп, сондай дәрілерді қабылдау керек. Дозасын корректировать етіп. Гүлнәр, түсінікті ғой сізге? Аға, түсінікті. Рахмет. Жақсы, сізге де рахмет хабарласқаныңызға. WhatsApp желісіне мынадай сұрақ келіпті дәрігерлер. Сәлеметсіздер ме? Әкемнің жасы 60-та, қол аяғы дірілдейді, ашушаң, орнында қатып қалады. Ұмытшақ, невропатологқа тексерткенде паркинсон деген диагноз қойды, енді қандай ем дом көрсетуіміз керек дейді.
ең бірінші бұндай паркинсонмен ауыратын кісілердің типін анықтау керек, дрожательный акинетик ригидность жаңағындай треморлық, сол тремор и сосын қандай стадия, и жасы 65-те деді ғой, екінші 60-та, 55-60 оның арнайы өзінің фармакотерапия және схемасы болады, сол схема бойынша емдеу керек болады. Яғни үйде отырмаймыз, емдеу керек, иә? Иә, емдеу. Яғни ол ондай пациенттерді амбулаторно жаңа невропатолог консультация жасап тұр, ем тағайындайды. Ең бірінші минимальный дозадан бастап контроль жасап отырады. Сосын егер де мүмкіндік жаңағыдай көмегі аз болып жатса, онда стационар түрде емдеген дұрыс болады. Арнайы жаңа системалар бар, дәрі дәрмектер бар, сонымен қалыпқа келтіруге болады, көмектесуге болады. Бұндай көрермендеріміз көп, ата-аналары есімде сақтай алмайды, бізді танымайды деп жатқан дүниелерді көп айтып хабарласады. Сондықтан бүгінгі тақырыпты осы Альцгеймер, Паркинсон ауруларын арнап отырмыз. Сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Бізде қазір шағын ғана үзіліс. Келесі бөлімде деменция деген не? Оны басқа аурулардан қалай ажыратуға болады? Альцгеймер ауруының белең алуына өмір сүру салтымыз әсер ете ме? Науқастарға арналған күтімнің маңызы. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының есебі бойынша бүкіл әлемде деменция шамамен 47 миллион астан адамға әсер етеді екен. Әр жаңа жылда шамамен 7,7 миллион жаңа жағдай тіркелетіні анықталған. Әрине, бұл дәрігерге барып, өзінің бойындағы өзгерістерді айта алатын науқастардың көрсеткіштері бізде көп жағдайда ондай науқастар туыстары болсын, ұялып дәрігерге бармаймыз. Дәрігерге бармаған кезде кез келген ауру асқынатын естеріңізге саламыз, ал бізге қазір хабарласқан көрерменді байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Айта қойыңыз. Менің атым Бибігүл. Жасым 53-те. Мұчағым бар. Сосын қолдарымды дірілдей береді. Бүгінгі бейне материалдағы симптомдардан хабарласып, көріп хабарласып отырсыз, иә? Дәрігерге тексерілдіңіз бе, Бибігүл? Мені 5 жылдан да бері неде тұрамын, невропатологта. Басқа аурумен, белінің аурумен, мынанды айттым. Дәрі жазып бердім дейді, ол ешқандай маған көмек болған жоқ, қалай дүрілдеді, еще сильнее дүрілдеп жатыр. Бибігүл, саламатсыз ба, есім алтын ұрышаныш, невропатолог. Так, 5 жыл болды дедіңіз, қалай басталды сізде симптоматика барлығы? Қандай симптомдар болды ең бірінші басталғанда? Қай жағыңызда, оң жақ, сол жақтан болды ма? Дүріл қай жақтан басталды? Қолдарым. Білмедім, байқамадым, енді мен өзім қарайым, қазір бір бірі яқшы болса, қолым өз-өзімді тоқтамайды. Жақсы, одан егер де ұмытшақ болып жатсаңыз, есіңізге түспей жатса, қашан телефон номер қалдырып, солай хабарласуға болады консультацияңызға. Бірақта сізге ең бірінші МРТ жасау керек, МРТ жасап, себебін анықтау керек болады. Учетта қандай бас мен түсіру керек. Бастанды? Е, бас мейін сүрі көріге. Мен нервы жағынан? Сол нервы, соладан кейін. Барлығын мұй арқы, бас арқы. Невропатолог дәрігер осмотр жасап, содан соң дәрімектер тағайындалады. Қайда тұрасыз, Бибігүл? Ақмола облысы. Облысында тұрасыз, е? Біз Астана облысында келісім болады. Ауылдық жерде тұрасыз ба? Да-да. Онда міндетті түрде, егер де емханадан жолдама бер жатса, сүуге болады ғой МРТ-ға тегін, иә? Тегін қазір, иә. Осы мәселе тегін сүу. Басыңызды МРТ-ға түсіретесіз, сол диагноз бойынша, қорытынды бойынша дәрігерге тексеріліп, дұрыс және нәтижелі ем-дом тағайындалу керек. Әрине. Дұрыс қой. Уайымдамаңыз, сондықтан денсаулығыңыз үшін алаңдап хабарласып тұрсыз, даусыңыздан да естіліп тұр, уайымдап тұрғаныңыз, сондықтан дереу дәрігерге барып тексеріле қойыңыз. Жақсы ма, Бибігүл? Жақсы. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Альцгеймер, Паркинсон деген кезде деменция деген қатар жүретін белгілі, сондықтан ол не деген сұрақтарға жауап беру үшін бейне материалға кезек берейік.
Деменция адамның ойлау, есте сақтау қабілеті, яғни бас миындағы когнитивті функцияларының бұзылуынан туындайтын созылмалы ауру. Зерттеулер бойынша 65 жастан асқан адамдардың 10% деменцияға ұшырайды. Алайда дәрігерлер бұл аурудың 40 жасқа дейін жасарып келе жатқанын айтады. Ал оның бастапқы сатысында көрінетін белгілер: есте сақтау қабілеті, назар аудару, анализ процестерін жасау, ақыл ой қабілетінің төмендеуі. Затын қайда қойғаның, не істеген, не істеу керек, қай жерге бару керек екенін ұмытып қала береді. Одан кейін дүкенге барса, дүкенде ойланып тұрып қалады. Мен не үшін келдім бұл жерге, не алуым керек еді дегендей. Бұл ең бастапқы сатысы, ұмытшақтықтан басталады. Деменция көбіне вегетариандарда пайда болады. Сол себепті ет пен балықтан бас тартпаған дұрыс. Және деменцияның ең үлкен жауы алкогольді ішімдіктер. Ал егер ауру асқынып кетсе, қандай белгілер байқалады? Қарт кісілер өзінің туған балаларын танымайды. Сен кімсің деп отырады. Одан кейін өзінің кәдімгіде гигиенан ұмытады. Кейбір кісілер мына үйді тартып алғыларын келіп тұр дегендей осындай агрессивтік түрінде ақыл ой, қолқынес ауысады. Бір кейіммен 10 күнде жүреді, ауыстырмайды, білмейді. Себебі балалар айтады, мама, папа осы кейімді ауыстырайық деген кезде, мен жаңа ғана ауыстырдым ғой дейді. Одан кейін жеген тамағын байқамайды. Кейбір кісілер қайта-қайта тамақты жеп отырады. Одан кейін енді бізге қабылдауға келген кезде көп кісілер, деменциясы бар кісілер айтып отырады, доктор дейді, менің балаларым мені ұрады дейді, тамақ бермейді. Әрине ол қатты ұлғайып кеткен күрделі түрде болып жатқан өзгерістер бас мидың ішінде. Ол жерде ешкім оларды ұрып та жатқан жоқ, тамақты да уақытылы беріп жатыр, қарап та жатыр, бірақ әрине бұны түсіну керек. Адам кінәлі емес, себебі бұл адамдық қасиетін бұзылған емес, бұл ауру. Бас мидың ішіндегі болып жатқан өзгерістер, құбылыстар. Деменция мен Альцгеймер, Паркинсон ауруларының белгілері өзара ұқсас болғанымен, этиологиясы шығу тегімен ем жолдары әртүрлі. Мұны шатастыруға болмайды. Сондықтан алғашқы белгілерін байқаған жағдайда дәрігер қабылдауына барған жөн. Я кез келген жағдайда аурудың белгісі, айқын белгісі көріне бастаса, оның бірінші сатысында емдеу де, оны жою да оңайға соғады. Әрине. Деменция деп отқанымыз, яғни бұл есте сақтау қабілетінің төмендеуі, ортаға деген жаңа бейінділіктің төмендеуі, жаңа ориентацияның яғни толы жоғалуына көрініс табады, еңбек қабілеттің төмендеуімен көрініс табады. Мынаны тақтаға жабыстырып түсіндіріп көрсетейік, белгілеріне. Иә, белгілерін айтып кетуге болады. Яғни бірінші, осы деменцияға түскен науқастар, олар депрессияға түседі, өмірге деген қызығушылығы өте жоғалады. Екінші, одан қысқа мерзімді есте сақтау қабілеттері тез төмендейді олардың. Содан соң олар өте ашушаң, ренжігіс болып келеді науқастар бізде. Жаңа Алмагүл Таукен қызы да айтты, да? Ренжіп қалады, мойындамайды деп, иә? Агрессивті түрде болуы мүмкін. Содан соң агнезия дейді, яғни есте қаттырақ басыңыз, иә, есте сақтау қабілетінің, есте сақтау қабілетінің естудің бұзылуы пайда болады. Иә, келесі белгілері. Одан басқа тағы да сөйлеудің бұзылыстары болуы мүмкін. Және де, иә, жақындарын, яғни ұрлықшы деп, яғни айыптаушы болмасын, әртүрлі жағдай. Танымағаннан кейін айтатын болып тұр ғой. Содан соң, яғни айтқы сөзді қоры бұзылады, яғни сөздері жаңа азаяды. Содан соң, яғни айтқы ориентация, яғни ортаға бейінділігі қай уақытты, мезгіл уақытының барлығын шатастырады, адрестерді ұмытшақ болады. Кейде бұндай науқастар жаңағыдай бір заттың қай жаққа қойғанын, не істегенін барлығын ұмытады. Сосын бір сұрақта қайта-қайта қайталай беретін болады. Содан соң бізде науқастар көбінде науқастар бұлар бір істеген ісін қайталай береді. Содан соң ортаға деген қызығушылығы мүлдем түседі, және толық афазияға дейін баруы мүмкін. Яғни мысалы тамаққа, киімге, бір яғни өмірге де мұқтаждықтардың барлығы қажет емес санайды. Сондай жағдайға дейін барады. Яғни олар өмір сүру емес, жаңағы тек күн өткізу, тіршілік. Күн өткізу, иә, яғни адамдықтың өйткені бастағы жоғарғы ми қыртысының басты функцияларының барлығы төмендейді. Сондықтан
Олар болу мүмкін, енді қыртыстық, қыртыстастық, және екеуін аралас келі мүмкін, мультифокалды болып бөлінеді. Яғни олар көбінесе мультифокалды мидың бірнеше бөліктерін зақымдалу салдарынан, олардың себептерін жаңа жоғарыда айтып өттік, және біз жаңа Альцгеймер кезде, және олар болу мүмкін, яғни бас миды әртүрлі токсин заттарына улану болу мүмкін, яғни сосудистік изменение болу мүмкін. Мысалы, мына жерге келтіруге болады, сосудистік изменение. Но біздің ми қан тамырлары, ол жерде болу мүмкін тромбоз, я, немесе жаңында атеросклероздың изменение болу мүмкін. Мына көрсетейік көрермендерге. Мына біздің ми қабатымыз. Мынау ми қан тамырлары, мына қан тамырлар жолдары. Когда қан мына қанды былай суды су жіберіп көрсетуге болады. Қаттырақ баса беріңіз. Яғни екі ортадан өтпей жатыр. Өтпейді, өйткені атеросклероздық бляшкамен жаңында бітелгендіктен, яғни перфузия болмайды, сондықтан мидың клеткалары атмерена бола бастайды. Мына осы аймақ өле бастайды. Өле, осы аймақ өле бастайды. Жаңа біз алдын бірінші экспериментте көрсеттік, тура сол секілді болады. Және де тағы бір көрсетуге болады. Мысалы, біз мынау қан тамыр деп алатын болсақ, мидың ішінде қан тамыр деп алатын, яғни бұның өткізгіштігі, яғни сау қан тамыр, иә, ешқандай қиыншылық жоқ. Мысалы, екінші ол мына сары денешік, бұл атеросклероздың өзгерістері. Атеросклероз. Мысалы, бұл қан тамырдың ішінде осы жинала бастайды, өзінің жинала бастайды атеросклероз. Яғни май алмасу оның бұзылыстар салдарынан мүмкін. Соның беткейіне бізде не болады, соның үстінде жаңағыдай қорғаныш реакциясында тромбоздар, иә, тромбтар агрегация болады. Яғни қан тамырларының ішінен толықтай жаңағыдай бітеп тастайды, яғни ішкі несін қалып, яғни қан өткізу жолдарының бәрі толық бітеле бастайды. Осы көрсетуге болады. Осы кезде осы жердегі мына ми қан тамырларының осы түсі өледі дейміз, иә. Өйткені қан айналымы жоқ. Қан айналымы болмайды, перфузия болмайды, ішкі қоректі заттар келмегенде метаболизм болмағандықтан ол клеткалар өле бастайды. Түсінікті. Хабарласқан көрерменіміз бар, байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Аты жөніңіз, айта қойыңыз сауалыңызды. Тікелей эфирдесіз. Алло. Алло. Сәлеметсіз ба? Иә, айта қойыңыз. Мен Қазығұрт ауданынан звондап тұрмын. Иә. Қандай сауалыңыз бар? Менің үш балам сонда паркинсон ауруы болған. Кішкентай кезімде сондай деп докторлар диагноз қойған. Қазір жастары елуге келді. Екеуі жүремай алды, біреуі жүреді, ол да қазір өкпе жүреді. Соған қандай ем бар екенін сұрап жатырмын сіздерден. Балаларыңыздың жасы қазір елуде дедіңіз, иә, елуден асты. Неше жыл болсын да ауырған? Біреуі елуге келді, біреуі 48-ге келді, біреуі 38-ге келді. Апа сіздерде екі қызым отырып қалды, ана баламды катанокпен жүреді. Баста докторлар паркинсон деді, соны әйтеуір дәрісін берді, уколын салды. Соңғы кезде апармай да қойдым үш жаққа. Апа, бізде негізінде қазіргі таңда медицина өте дамыған. Ол тек қана дәрі дәрмек емес, нейрохирургиялық операциялар жасау арқылы да паркинсонды емдеуге болады. Яғни бірінші симптомдарын басып, яғни миды стимуляция жасау, солай қалпына келтіруге болады. Демек, апамыз балаларын тексерту арқылы, ота жасау арқылы жағдайын жақсарта ала ма? Жақсарта алады. Апа, естіп отырсыз ғой. Қазір енді дәрігерге апарудан қалдым дедіңіз. Қолды сілтеуге болмайды, дәрігерге тексертеміз, қаратамыз. Қаратыларды қарай жаңында портал алып тексер, нейрохирургтармен ақылдасу керек болады. Нейрохирургтарға жолдама аласыз, қажет болған жағдайда операция жасайды. Ойбай. Операциядан неге қорқады, Алмагүл Таукенқызы? Біздер операция деген сөзді естісек бірден қорқамыз, иә? Психологиялық тұрғыда біз қарсымыз ғой енді, операция деген сөзге қорқынышпен қараймыз. Қорқынышпен қарайтын негізі адам бітімі бойынша сау қалпында сақталады ғой. Мысалы, 12 мүшесі түгел болып, сау болып жүргенде операция дегеніміз ел пышақпен келісіп кесілу болып саны. Қай мүше болсын кесіледі ғой. Сондықтан қорқыныш наркозға түседі адам деген. Наркозға түскеннен кейін ес ауысын білмей атады ол уақытта. Сол кезде қорқыныш сезім болайды болуы мүмкін. Наркоздың әсерінен паркинсон, альцгеймер деген ауру пайда болуы мүмкін бе? Көп адамдар осылай ойлайды.
бір салғанмен, екі салғанмен наркоздан Альцгеймер немесе Паркинсон бола қойды деп айтуға болмайды. Өйткені ол деген егер де наркотический вещества жаңағыдай белсенді түнде көп қабылдайтын болса, сонда мүмкін болу мүмкін. А егер де бір-екі рет жасағаннан бірден деменция болып қалады деп ешкім айта алмайды. Мінекей осындай сауалдар өте көп. Жасым 40-та екі рет наркоз алдым дейді. Сұрағым ұмытшақтық менде жиі кездеседі. Сөйлесіп жатасың, екі адам болып, сол кезде ұмытып қалам, не айтайын деп жатқанымды дейді. Дастархан басында тамақ ішіп отырған кезде орнымнан тұрып бір нәрсе алуға барып ойланып тұрамда, неге келіп, не алуға және не үшін келгенімді ұмытып қалам дейді. Ол енді тура бір жаңағы екі рет наркоз алғаннан бола қойды деп айтуға болмайды. Негізі қазіргі уақытта адамның барлығы да компьютер мен телефонға жүгініп отырады. Өзінің есте сақтау қабілетін арман қарта жетілдірмейді. Дамытпаймыз. Не болса да, кім звондаса, не қылса, телефонның нөмірін жатқа білмейміз. Мысалы, алдыңғы уақытта бізде бәрімізде телефон болатын еді. Осында телефоны болды, иә? Телефоны болды. Телефонды аламыз да, мысалы, кім керек? Соны цифрларды теретін еді ғой, жатқа білетін болдық. Не болмайтын болса, білмейтін, көп сөйлемейтін адамдар болатын болса, телефоны книжкамен алып, соны цифрларды бетіп теретін едік қой. Мен бала кездегі үйімдегі әлі телефон есімде 21, 4, 65 есімде қалғаны номер. Ал қазір мен қолымдағы смартфонда тек ұшақ адамның номері жатқа білетікен. Сондықтан, қазіргі заманы өзгөрістер болғаны жақсы қой, бір жағынан, бір жағы басқа бір түрінен адамның өзінің ойлау қабілетін тежеп тұстаймыз. Біз бар керек затымызды не интернеттен қараймыз, не болмаса телефоннан қараймыз. Содан кейін оқымаймыз ештеңенінде. Тез керек затымызды қарай саламызда болды сонымен. Визуалды көзбен, иә? Көзбен қараймыз. Бірақ көзбен қараған уақытта әр адамның барлығының визуалды памет жақсы бола алмайды, зрительная памет. Ол әрбір кейде кездесетін, сирек кездесетін зат, именно зрительная памет. Содан кейін, мысалы, қазіргі уақытта біздің сізде жасадыңыз циферблат пен мысалы, тест жасаған уақытта. Барлық адамдар кішкентай күннен бастап циферларды тек қана компьютерден, телевизордан көреді. Бірақ мынандай біздің тіпті негізі цифрларын танымайтын балалар бар. Үйрету қиын, сағатты уақытты. Өйткені ол жастайынан әр жаңағыда циферблат көрсетіп, сағат үйретпегендіктен. Есіңізде ме, біз сабақ оқыған кезде бірінші, екінші класстан бастап бізді сағатты үйрететін мектеп сабағында. Ол қазіргі кезде ондай мысалы мектеп бағдарламасында бар. Бірақ 2-ге 15 қалды, 3-тен 15 кетті деген дүниені есептеп балаға түсіндіру өте қиын. Соны кішкентайынан түсіндіру керек. Содан кейін жаңа айтайын деген барлық біздің аяқ киімдеріміз липучка, не болмаса кнопка болып кеткен. Бұрынғы сосын бау жоқ. Мысалы, бауды мектепте дейін садик уақытында сол бауды байлап үйрету керек еді. Сол деген бірінен соң бірін саты-саты үйренгендіктен біздің именно сақтау қабілетіміз жақсаратын еді. Қазіргі уақытта барлық бала қай баланы алсаңызда кроссовки, сандали, етік не болса барлығы, не болмаса замок, не липучка болып тұрады. Дұрыс айтасыз. Ондағы қызым әлі бауын байлай алмайды, біз өзіміз байлап береміз. Соны үйрету керек, өздеріңізге алмау керек. Содан кейін жаңағы кісі жазыпты ғой мысалы, ұмытшақ 40 жастамын, ұмытшақпын не деген сияқты. Оның деменция, бірден сразу деменция деп айтуға болмайтын шығар. Жаңағы өйткені жүріп атқан өміріндегі өзгерістерге байланысты, мүмкін стресс не болмаса бағана айттық қой. Не болмаса көп информация қабылдағандықтан бір уақытта. Содан кейін ол өзіне сақтай алмай тұрған шығар мүмкін деймін. Сосын жадыны жаттықтыру керек. Жадыны жаттықтыру керек. Жаттау керек. Шахмат, домино, ондайды тіпті ойнамайтын болғанбыз. Картаны да ойнамаймыз, мысалы, ойлау қабілетін жетілдіретін. Сондай бір настольный игроларды бәрін жасап үйренуіміз керек болады. Ол жастарға байланысты. Альцгеймер ауруына эфирге дайындалған кезде бір зерттеулер Альцгеймерге ұшыраған адамдардың өмір жасы қысқарады. 3-20 жыл көлемінде депті. Бізге хабарласқан көп көрермендер жазып жатыр. Альцгеймерге ұшыраған адам өмірден ерте озып кетуі мүмкін бе дейді. Өйткені біз айтып отырмыз ғой, Альцгеймер дегеніміз басқа деменциямен айырмашылығы бар.
мысалы, оны жеке бір тұлғада қарауға болады. Альцгеймер ауру кезінде жаңағы нейродегенеративті өзгерістер жастайынан пайда бола бастайды. Сосын жаңағы мидың жоғарғы қабаты бар ғой, соның өзгерістерінен пайда болады, құрауынан пайда болады. Ал мысалы, егер де басқа деменция алатын болсақ, ол деменциялар мысалы, таксивті түрі травмадан кейін немесе көбінесе қазір кездесетін тамырлардың өзгерісіне байланысты болады. Ол инсульт, инфаркт, жаңағы артериальный гипертензия, жаңағы дәрігер көрсетті ғой, мысалы тромбоз болады тамырдың тұсында. Сол кезде өзгерістер болады мидың қабілетін. Альцгеймер қазіргі таңда 20 жастан да басталатын статьялар кездесіп жатыр. Негізі енді официально 45-65 жасқа жастың кезінде пайда болған өзгерістерді болезнь Альцгеймер деп айтуға болады. Түсінікті. Алтынбек Равшанұлы, үй жағдайында да тексеретін тағы бір әдістер бар дедіңіз. Ал енді көрермендерге түсінікті болсын айтайық, иә? Қазіргі таңда бізде көптеген науқастарды паркинсонизмнің алдыңғы белгілері ретінде көбінесе бізде оң жақ және де сол жақ иықта жаңа ауырсыну болуы мүмкін. Плечевой периартрит немесе плечевой периартроз, яғни иықтың тұсынан бастап ауырсынулар болуы мүмкін, айқын клиникалық белгілерге дейін. Яғни науқастар ол бізде артроздан және остеохондроздан цервикалгия, цервикобрахалгия, иә, оң жаққа сол жақта иықтың қолдарын ауырсыну белгілерімен. Бізде науқастарда паркинсонизмді тексерген кезде олар акинетика ригиднес болған кезде мынау бұлшықеттердің тонустары жоғарылайды. Яғни ерікті бүгуі қиындайды. Қиындайды осылай. Ал қалыпты жағдайда тез бүгіледі, яғни қимылдай береді. Екінші бір тағы эксперимент жасауға болады. Екіншісі ол дрожательный жағында тремор болған кезде науқастар мысалы бір парақты қалыпты жағдайға мысалы оныншы бірінші қалыпты жағдайға қою керек, қолын қалыпты жағдай десек осылай парақты қойып қарап көреміз. Екінші жағдайда яғни қолына осылай ұстатқызамыз, сол кезде мына парақты ұстау несі қиындайды. Үшінші бір жағдай тремор болады, яғни тремор қалай болады, яғни біреу монета санаған секілді болады. Яғни мысалы ол көрсетіңіз, мынау қалыпты жағдай болса істемейді, бір жақта болады паркинсонизм. Қол осылай дірілдеп тұрады, бір нәрсе санағандай, түсінікті, үлкен кісілерден жиі көреді, или монета осылай санағандай, или полностью дрожательная формасы болған кезде денесі қимылдайды, басы, мойны, сосын кейін қолдарымен қосып қимылдауы мүмкін. Майк Тайсонда осы паркинсонның белгісі болды, иә? Мұхаммед Алиде, үлкен бокстарда. Сосын кейін аяқтарды тексеріп көруге болады, аяқтарын, сосын кейін науқастардың жүрістерін байқауға болады, яғни аяқтарының шақтары жаңағыдай қозғалыстар өте жақын болады, иә, денесі сәл бүгілген болады, басы түскен күйде болады, қолдары денесіне және аяқтарына қатыссыз, яғни ретсіз қозғалады. Оң аяқпен сол аяқ бір біріне қарама қайшы болу керек қой, иә? Жоқ, қозғалыстары, өйткені ригиднес тонустары жоғары болғандықтан қимыл қозғалысы өте төмен болады, яғни қиындайды, жүріс қиындайды. Постуральды тұрақсыздық пайда болады, яғни құлап кетуі мүмкін науқастар. Түсінікті. Құрметті көрермендер, бізде қазір шағын үзіліс. Үшінші бөлімде науқастарға қалай үй жағдайында жағдай жасаймыз, қалай көмектесеміз және ақыл естің төмендеуін анықтайтын қарапайым тесттермен өздеріңізбен бөлісетін боламыз. Осы бөлімде ақыл ойдың кемуін алдын алатын жаттығулар, аурудың ушықпауын қамтитын пайдалы кеңестермен бөлісеміз. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер тікелей эфирде. Бізде қазір пайдалы кеңес айдары. Экранға жақынырақ отырсаңыздар, көрермендер, сіздерге біз дайындаған үш түрлі тест бар. Бұл біздің ойлау қабілетіміздің, есте сақтау қабілетіміздің дұрыс бұрыстығын, яғни уақытқа да байланысты, жылдамдыққа да байланысты анықтайтын тест. Ендеше бірге экранға назар салайық. Мен сіздермен бірге осы тесттен өтетін боламын. Бізде пайдалы кеңес айдары. Ал мен тақтаны жылжытып қойып жатырмын. Қазір бізге мінекей өзіңді тексер деген тест бар. Мына жерде сөздер жазылған. Бұл сөздерге мән бермей, оның түсін анықтауымыз қажет. Бірінші, Алмагүл Таукенқызы, сізден бастайық. Қандай түстерді көріп тұрсыз? Бірінші қатарды сіз айтыңыз. Сары, жасыл, көгілдір, қоңыр, сұр, қызыл. Болды, сіз сары деп шатастырдыңыз, бірінші тұрған жасыл түс қой. Ал енді осының ішінен алты санын табуымыз керек дейді менің көзімнің
көруі нашар. Сіз айтыңыз, екінші қатарды, үшінші қатарды мен айтайын. Екінші қатар. Жоқ, жаңа осының алдындағы тестті көрсетсеңіздер, қыздар. Иә, ал түске байланысты. Осының алдындағыны. Иә, ал көрейік. Біздің көрермендер де жасап үлгерген жоқ ал. Екінші қатарда қоңыр, сұр, қызыл. Үшінші қатарда сұр болып тұр тағы да. И сосын кейін жасыл болып тұр. Сіздің қай түсті айтып отырғаныңызды мен аңғармай қалдым. Ең соңғы қатарды мен айтайын. Жасыл, қызыл, көгілдір, көк, жаңа марков, сәбіздің түсі және қара. Дұрыс қой? Иә, Алтынбек Рапшанұлы шатасты ма? Алмагүл Тәукенқызы, байқадыңыз ба? Қыздар шатасты деп жатыр. Бұл жерде біз жазуға емес, оның түсіне мән беруіміз керек көрермендер. Сондықтан Алмагүл Тәукенқызы бірінші сары деп сарын айтты. Ол жерде сары түсімес, жасыл түс тұр негізінде. Сондықтан оның түстерін ғана біз ажыратуымыз керек. Ал енді екінші тестке кезек беретін болсақ, бұл жерде екінші тесті 6 санын табуымыз керек. Құрметті көрермендер, сіздердің де экрандарыңызда. Мына жерде 6 саны қай жерде екен, мен көзім көріп тұрған жоқ. Мен көріп таудым. Сіз көрдіңіз, иә? Иә, таудым. Нешінші қатарда тұр? Төртінші қатарда, ортада тұр. Алмагүл Тәукенқызы, сіз таптыңыз ба? Иә, иә. Таптыңыз, иә? Көрермендер де тапты деген ойдамыз. Келесі тестті назарларыңызға ұсынып қарайық. Үшіншісі қандай екен бұл жерде? И әрпін табу керек. Менің көзім көруі нашар. Сіздер көріп тұрсыздар ма? Нешінші қатарда тұр? И әрпі. Тап үшінші қатарда, оң жақтан үшінші әріп. Алмагүл Тәукенқызы, таптыңыз ба? Иә, иә. Оң жақтан үшінші қатарда. Түсінікті. Ал енді келесі тағы бір тапсырмамыз бар. Оны да көрермендер С-әріпін табу керек. Ал С-әріпі қай жерде? Оның ішінде, немесе дөңгелектің ішінде С-әріпін табамыз. Таптым мен. Сіз таптыңыз. Алмагүл Тәукенқызы, сізден сұрайықшы, сіз қай? Жоқ, әлі тапқан жоқ мен. Ал тезірек табыңыз, біз сізді. Таба алмай атырым мен. Мен таптым сразу. Айтайын ба? Көмектесіңіз ал. Астынан санайсыз. 1, 2, 3, 4, 5 жоғары қарай. 5-ші қатар оң жақтан былай қарай санайсыз. Сонда көрініп тұр. Табылды ма енді? Әлі тапқан жоқ мен. Әлі тапқан жоқ. Таптым. Астынан былай қарай. Табылды. Тамаша. Көрермендеріміз де тауып үлгерді деген ойдамыз. Ал енді тағы да бір соңғысы тестіміз бар. Бұл жердегі тапсырма қандай екен? Мына жерде әріптер мен сандардың реті ауысқан екен. Алтынбек Рапшанұлы, оқи аласыз ба? Әрине. Ал оқыңыз. Дәл қазір тікелей эфирде теледәрігер бағдарламасы. Нүкте, сіз ары қарай жалғастырыңыз. Бүгін Альцгеймер, Паркинсон, деменция ауруларының белгілерін және пайда болу себептерін айтамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Тамаша, осындай тесттер арқылы біздің көрермендеріміз өзінің деңгейін тап. Дәл осы сөздерді оқи алмаған жағдайда қандай диагноз қоя аламыз? Алдын ала бірінші диагноз қоймайды, бақылаймыз бірінші. 3-4 ай бойы бақылау. Егер оқи алмаса, дәрігерге бару керек. Бару керек, обязательно бару. Тексерілу керек. Сосын эксперимент туралы айтып өтсек болады. Иә, ал енді қандай пайдалы тағам түрлері бар? Мидың жақсы жұмыс жасау үшін не қажет бізге? Мидың ең жақсы жұмыс жасау үшін, яғни қан айналымы дұрыс болу керек. Қан айналымы. Одан кейін белокты тағамдар дұрыс келу керек. Ет барлығымызға белгілі ғой, белокты тағамдар. Одан соң бауыр, иә, қойдың бауыры. Содан бөлек тағы да жеміс жидектер дұрыс болу керек. Сосын көкөністер болу керек. Сосын зиянды әдеттерден аулақ болу керек. Мүмкіндігінше темекі өнімдеріне, табак өнімдері, одан кейін алкогольді ішімдіктерден, қазіргі таңда газированныйден әртүрлі. Олар жүрек қан тамыр жүйесі және тікелей мидың жұмысын, ішкі органдардың зақымдалуына алып келеді. Яғни бізде эксперименттер жүргізілген болатын, яғни жаңағындай тышқандарға жүргізілген болатын. Бізде эл-аргинин деген бар. Эл-аргинин деген ол белоктың 20 амин қышқылына құрамына енетін негізгі зат. Яғни ол көптеген организмдегі осы белокты зат алмасуына қатысады. Яғни азоттың несіне, одан кейін белоктың түзілуіне. Сондықтан эл-аргинин деген зат қандай тағамда көп екенін, қандай жеміс жидектерде көп екенін зерттеген болатын тұғын. Бұл жерде сәбіз, және бізге баклажан, және де агурси. Қиярдың үшеуіне ғамын. Оның ішінде дәлелді зерттеулерден соң белгілі болған. Бұл жерде ең бірінші өте көп, бұл бізде қиярда көп.
Яны етті тағамдардан бөлек, біз тағы да не жеу керекпіз? Яны қиярды көбірек күнделікті тамаққа қосып жеу керек болады. Екінші ол сәбіз өнімдері. Үлкен кісілердің тісі өтпей жатады, демек күштен өткізіп жеу керек, иә? Салат қылып, майдалы туырып беру керек болады. Екінші сәбіз өнімдерінде ол дәлелденге болатындығын, ол эллергенин өте көп. Үшінші ол баклажан. Түсінікті, рахмет. Ал енді үй жағдайында көрермендерге біздің дәрігерлер айтып жатыр. Шахмат ойнау керек, шашка дейміз, иә, сөз жұмбақ шешу, кітап оқу, бұның барлығы мидың жұмысын дамытады. Осы жерде айта кетіңізші, көп оқыған адамдар тезірек Альцгеймер ауруына шалдығу мүмкін деген. Жоқ, ондай жақсы пікір бар көрермендер арасында. Жоқ, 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 ондай ол тіпті дұрыс емес, ондай айтқаны. Адамның бойындағы өмір бойына жинаған білімдері барлығы де келесі өміріне жақсы көмек көрсетеді. Сондықтан көп оқыған адамның миы көп жұмыс істейді. Ол жас ұлғайған сайын, одан да бетер, одан сайын ол адамды алға баса береді. Жаңадан білім алуға, жаңадан бір жаңа тәжірибе алуға көмектесіп отырады. Сол сөйтіп отырып, адамның жас ұлғаюы мүмкін, жаңа өмір сүру сапасы нашарламай, одан да бетер жақсы болып кетеді. Қазіргі уақытта көп адамдар, мысалы, телефонды игеріп атқандар бар, мысалы, да? Содан кейін машина жүргізіп үйреніп атқандар бар, жыма. Шетел тілдерін үйреніп атқан қаншама адамдар. Солардың барлығы өзінің өзіне де қоршаған ортасына, балаларына, немерелеріне тигізетін пайдасы оласан зор. Оны білу керек болады. Біздің миымыздың 6% жұмыс істейді негізінен. Қалған пайызы бізді ұйықтап жатыр. Соны оятуымыз керек. Ояту керек. Яғни адам баласы өмір бойында білім алып, дамыту керек. Жаңа нәрсе үйрену. Жаңа нәрсені үйрену керек. Яғни мен жасым 50-ге келді, немесе жасым 60-ға келді, болды, мен осымен бітті деген болмайды. Адам ары қарай, яғни қайталау арқылы, жаттау арқылы, оқу арқылы, көру арқылы соны қалпына келтіруге болады. Ондай алжымайды, ондай. Ал енді үй жағдайында ақыл ойымыздың жақсы жұмыс жасау үшін қандай жаттығу түрлері бар екен, қазір бейне материалдан бірге көріп қайталайық. Есте сақтау қабілеті мен мидың жұмысын жақсартуға арналған жаттығулар бар екен. Біз оны үйрену үшін невропатолог маманға келдік. Иә, мен дәл қазір невропатолог дәрігер Зәуреш Бауыржанқызының алдында 20-30 минут отырып, осы жаттығуларды қайталап-қайталап үйреніп алдым. Демек, сіздің де үйреніп алуға мүмкіндігіңіз бар. Дәл қазір бірге жасайық. Кеттік. Алғашқы жаттығуды біз былай жасадық. Алдымен қолымызды алақанмен қоямыз, содан соң қырымен, кейін жұдырықтаймыз. Алақан, қырымен, жұдырықтаймыз. Алақан, қырымен, жұдырықтаймыз. Алақан, қырымен, жұдырықтаймыз. Ал екінші жаттығуды жасау үшін біз қолымызды жазамыз, бір қолымызды жұдырықтап, соған көрсетеміз. Осылай кезек-кезек. Алмагүл Таукенова, кездесіңіз. Үшінші жаттығу осы жаттығудың қиындатылған түрі, оны жасау үшін екі қолымызды да жазамыз, екі қолда да бір саусағын көрсетіп, кезек-кезек беске дейін алмастырып отырамыз. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Шатастық алды. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бір, екі, үш, төрт, бес. Көріп атыр. Шатасы атыр. Ал енді соңғы жаттығу, бір қолымызбен алысқа қарағандай кейіпті антамыз, ал екінші қолымызбен керемет деген белгіні көрсетеміз. Кеттік. Осылай кезек-кезек. Бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, ой, ой. Тамаша жаттығулар екен. Кәдімгідей терлік кеттім, мен үшін айтайын уайымдап. Қорытындылайық. Алмагүл Таукенқызы, сіздің алдыңызға көп науқастар ата-анасымен келеді. Да, әрине. Кетерге дейін өте әлеуметтік маңызды бар дүниелерді айтқан едіңіз. Қорытындылайықшы, Сұлтақ. Бүгінгі уақытта келетін науқастардың жаңағы қасындағы ертіп келетін адамдарына мынандай тапсырма емес, енді бір рекомендация дейміз, нұсқау береміз. Күнделікті өміріне қажеттің бәрін дайындап қою керек жаңағы ауырған адамның қасына. Бір деңгейде график болу керек. Бір уақытта тұрып, бір уақытта жатып, бір мезгілде тамақ ішіп, бір мезгілде дәрісін беріп, бір мезі киініп, шайынып, соның барлығын қайрадан үйрету керек. Мысалы, киген киімдерін ретімен салып қою керек, шатастырмай. Бірінші, нені киеді мысалы? Ішкемден бастап.
оны жоғарғы бетке қойу керек. Одан кейін не келеді? Жаңа мысалы кеуде пижама келеді, пижаманы. Одан кейін нәске келеді, тәпішке келеді. Соны рет-ретмен салып қойу керек, шатастырмау керек ол адамдарды. Егер де шатастырып, орнынан қойған жерінен алыстап қойсаңыз, ол адамға жаңа стресс туғызады. Сосын ол абыржып, есі кетіп, сосын ренжиді, ашуланады соған байланысты. Күнделікті жеген тамағын жаңағы дәрігер айтпақшы құнарлы қылып, жеміс-жидекпен, жаңағы жасушалармен, белокпен тал. Содан кейін ол тамақтың бір ретімен бір уақытта беру керек. Жаңа порциясын өзгертпеу керек. Ұлғайтуға, не кішіретуге болмайды. Содан кейін ол дәрілерін ретімен бір уақытта, бір мезгілде беріп тұру керек. Қариялар үйіне, қарттар үйіне өткізуге келетін науқастар. Ол енді менің шынымен жүрегімді ауыратын нәрсе. Бұрынғы кезде мен оқып жұмыс істеп бастаған кезде ол басқа ұлттарда кездесетін жағдай болатын да, негізі немістер, не украин, не болса да мысалы орыстар болсын. Қазіргі уақытта мен кездесетін жағдайлар ата-аналарын қазақтың балалары келеді ғой. Сондайға өткізу үшін өздерін қолдарымен. Сосын жаңа мен ол кісілерге айтамын да, неге сөйтіп атсыздар деп. Сонда біз бәріміз мысалы қарайтын адам жоқ, жалғыз өзі жападан жалғыз отырады. Жаңағы жерге баратын болса, индомға баратын болса, сол жерде өзі қатарлы адамдар араласады деп айту мүмкін. Содан кейін мысалы мен ол кісілерге айтып түсіндіремін. Сізді балаңыз, сізді анаңыз туды. Не әкеңіз күтті, тәрбиеледі, сіздің еңбектеп жүргеннен бастап бүгінгі күнге жеткізген сол адам. Сізді бақты енді, демек сіздің кезегіңіз. Енді сіздің кезегіңіз қаншама киім киеме, не тамақ ішеме, соның барлығын сіздер соны орындау үшін керек. Сіздерге рахмет, енді эфир өте тікелей эфирде болғаннан кейін тығыз болып қалды. Қымбатты көрермендер, эфирде ертең кездескенше аман болыңыз. Артықтан арыл жобасын ертең қорытындылаймыз бірге. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.